Бір аптадан кейін елде жаппай вакциналау басталады. Ресейлік вакцинаны алдымен 100 мың отандасымызға салу жоспарланған. Кейін тағы 150 мың адам осы екпені алады деп көзделіп отыр. Әуелі дәрігерлер вакциналаудан өтеді. Сосын мұғалімдер мен тәртіп сақшылары студенттер мен қарттар қабылдайды. Ал оқушыларға мүлдем салынбайды, өйткені олардың ағзасы әлі әлсіз. Сондай-ақ коронавируспен ауырған адамдарға 6 айға дейін екпе жасалмайды. Мамандар мұны былай түсіндірді. Алтайға дейін ол азаматтың иммунитеті төмен болуы мүмкін. Сонымен қатар жаңағы вакцина қабылдарын алында өзінің жаңағы енді кім біледі. Енді әлі антидене деген мәселе бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында әлі ол айтылмайды. Бірақ енді біздің осы медицинамыз жалпы мынау спутник виді жазылған кезде алтайға дейін ауырған адамдарға салуға рұқсат жоқ деп шешім шығарылған. Сол себепті 6 айға дейін салынбайды. Және де тағы қайталап айтамын, вакцинаны мәжбүрлеп салу деген мәселе ол теріс ақпарат. Осыған дейін екпе салдырған адам алда жылда қаза тапса 500 мың теңге төленеді деген ақпарат тараған еді. Бізге сұхбат берген министрлік өкілі мұны растаған жоқ, бірақ жоққа да шығармады. Бұл сұраққа жауап беру менің құзырымда кірмейді деді. Осы ретте отандық CovidIn вакцинасы сынақтың үшінші кезеңінен өтіп жатыр. Оны сәуір айының ортасына таман сала бастайды. Жыл соңына дейін 6 миллион отандасымызға екпе салу көзделген.